фестиваль Арелден келген өнерпаздардың көшеруімен басталды. Қазғатар тігілген 30-дан астам қазақы нақыштағы ақшаңқан үйлер мерекенің сәнін ашып, ауыздығымен алысқан арғымақтар шараның шырайын кіргізді. Бір бойына сән өнерді жинаған жігіттер жиылған жұртты көшпенділер әлемімен қауыштырды деуге болады. Алдарыңызда топ шарған! Рухани жаңғырудың бағдарламасы бойынша жыл сайын осындай этнофестиваль өткізіп жатырмыз. Этнофестиваль үшінші рет болып жатыр. Өзіміздің ата-бабаларымыздың салт-дәстүрлерін, қалай өмірлері қалай өткен, негізі біздің тарихымызды осы жастарға көрсетіп, осы басқа халықтарға көрсету мәселесінде жүргізіп отырмыз. Күннің ыстығына қарамастан, сенбі күні фестивальді тамашалауға 7000-нан аса халық жиналды. Есесіне шара қонақтары кәсіби бүркітшілердің, шабандоз жігіттер мен көкпаршылардың, садақ атушылардың, палуандардың жекпе-жегі мен ат үстінде тұрып жерден тиын алатын жігіттердің шеберлігіне куә болды. Көрермендердің өзі де ұлттық ойындарға қатысты. Оған қоса әрелдің ұлттық тағамдарынан дәм татып, түркі елдерінің бай мұрасымен танысты. Айта кету керек, биылғы этнофестивальге Башқұртстан мен Украина алғаш рет қатысты. Очень радует, что... Біз жебе дайындаймыз. Біздің команда әлемнің бірнеше елінде болған. Сондықтан жебенің сан түрін және оны дайындау бойынша шеберлік сағаттарын көрсетеміз. Бүгінгі шара өте ерекше, креативті ұйымдастырылған. Фестивальдің рухани жаңғыруға бағытталғанының өзі қуантады. Тарихқа, мәдениетке мән беру бұл өте маңызды деп ойлаймын. Мені таңғалдырғаны фестивальдің өтіп жатқан орны. Осы қорғандардың бірінде сақ батыры табылған деп естідім. Ұлы дала көшпенділер әлемі этнофестивалінде әсіресе шетелдіктер қазақтың мәдениетімен танысып, әдет-ғұрыптардың мәніне, декоративті қолданбалы өнердің эстетикасына, көшпенділердің көне дәстүрі мен тұрмысына қанықты. Көкпар, аударыспақ, қызғу сынды ұлттық ойындарымызды тамашалады. Ата-бабамыздың тек ұлдары ғана емес, қыздары да. Қонақтар бүркіт ұстап таз еріткен саятшыларға, қазақтың ірі денелі батыр тұлғалы жігіттеріне таң қалып, таңдай қағып жатты. Ұлттық қолөнердің көрмесі де қонақтардың көңілінен шықты. Осында біз қамшылар істейміз, таза теріден жасаймыз. Қамшының баға сапасы өте жақсы. Өз ата-бабаларымыздың қолданған заттары әр қазақтың үйінде болу керек деп ойлаймыз. Адамдар келіп, сувенир ретінде, өзінде, подарок ретінде алып тұрады. Шетелдіктер де сұрайды. Фестивальде кішкентай көрермендер үшін танымдық көңілді шаралар ұйымдастырылды. Акробатикалық көріністер, садақ ату, бәйге, балуан күрес, тіпті асау үйрету дәстүрлері көрсетілді. Көрермендер арасында ең әдемі ұлттық киім байқауы ұйымдастырылып, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталды. Биылғы фестивальдің бір ерекшелігінің бірі бүгінгі фестивальде аламан бәйге. Аламан бәйге бір автокөлік бір шорынға, екі шорынға, үшінші орынға сыйлықтар. Одан басқа құлан байге өтіп жатыр. Жалпы осы шараның негізгі басты мақсаты осы түрік әлеміне ортақ біздің мәдениетімізді қайтадан жаңғырту. Осылайша 12 мемлекеттен келген 100-ге жуық әнші, қолөнерші мен спортшы тарих қойнауына бірге саяхаттады. Білегі қуатты жігіттер балуандық өнердің сиқырымен баураса, этникалық музыканың әлемдік жұлдыздары, соның ішінде сазген сазы этнофольклорлық ансамблі, Ұлытау самұрат топтары ән мен күйден шашу шашып, Алатау бөктерін әсем сазымен тербет. Жанаман Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.